Әзелден ата бабаларымыз күз қыс мәусіміне айрықша таярлық көрген. Мәйлі ол асқа ауқат болсын, мәйлі жылыту үшін зәру болған жанылғы болсын, ертеден ғамлаған. Елімізге салқын күлер жақыласып кетір. Солтан жылыту үскенлерін сазылап, қыста табиғи газ басымының жақсы болуының тарептары болып отырғанымызда анық. Биылғы қыста халқымызға табиғи һәм сұйылтылған газ жеткеріп беру бұрынғысынан әдеуір жақсы болуы керек. Бұның үшін тынымсыз таярлық істерін алып барып жатырмыз, дейді Худутгаз Қарақалпақстан Газ Таминаты филиалы қызметкерлері. Репортажымызды даярлау барысында біз де бұның куәсі болдық. Әзіргі күнге келіп, Нөкіс қаласында ақылы газ есептағыштарын орнату ісі алып барылып жатыр. Бұл өз нәубетінде аймақтарға газ жеткеріп беруде артықша машқалалардың пайда болуының алдын алады. Қожалықтардың бір тегіз үздіксіз газбен тәмінленуі үшін де бірқатар жұмыстар әмелге асырылған. Қазіргі күнде қыс маусымы алдынан бұқараларды қинап кетірген бір сұрау ол да болса, қыс маусымында газ машқаласы жүз бермей ме, газ бізге тұрақты жетіп тұра ма деген сұрау пайда болады. Хош, жұмыстар қалай болып жатыр бұл бағдардағы? Республикамыздың күз маусымына даярлығы бойынша Худутгаз филиалымыз биылғы 2020-2021 жылдардағы даярлық жұмыстарымызды міне жумақладық. Бүгінгі күнге республика бойынша 8900 балансымызда газопроводларымыз бар, 5133 тана ГРП-ларымыз бар. Бұлардың бәрі техникалық көріктен өткізілді. 780 километр газопроводымыз ауа басымларында тексерілді. Міне әзір 191 километр газопроводларымыз бояу жұмыслары істелінді. 555 километр газопроводларымыз прибор ұсылында тексерілді. Біз күз-қыс маусымыне таяр халатта, міне әзір бүгін күнге таярлық жұмыслары бойынша рапортларымызды бергенбіз. Халыққа толық газ жеткізіп беру бойынша күнлік, айлық фондларымыздың бәрін әзір Ташкенттен алғанбыз. Бүгін күнге өткен жылға салыстырғанда газ фондларымыз жетерлі. Нүкіс қаласының өзінде бірнеше аймақтарда газ бойынша машқалалар пайда болады. Һәм сол бұл мәселелерді шешу, алдымыздағы қыс маусымында бұқараларды газ машқаласы болмау үшін, егер бар болса да оның себептері неде болатындығын бір атап өтсеңіз. Міне тура айтасыз. Тура біз әзір Нүкіс қаласында міне 66000 қожалық болатын болса, толық бәрін газдескен қожалықтар деп айтамыз. Лекін бүйерлерді де мұражатлар келіп тұрыпты. Бүйерлерді ең көшенің ақырғы тарепінде болмаса өзінің көшесінде газ тармақлары проектсіз көлемі кіші диаметрдегі трубалармен тартылған болады. Бүйерді көшелердегі бұндай насазықларды газ жетпеулерін болдырмау мақсатында біз міне әзір бүгінгі күнге үшінші құру мәселесінде бұл көшелердің газ тармақларын тәртіптестіру бойынша жұмыстар кетіп жатырды. Бүгінгі күнде тарау қызметкерлері тарапынан абат ауыл һәм абат мәкан бағдарламасына кіргізілген ауыл һәм мәкан бұқаралар жиылларындағы 68,2 километр газ тармақларын, 84 дана газ бөлістіру үскенлерін тәртіпке келтіру, табиғи газ жетіп бармайтын ауылдардағы қожалықтарды сұйылтылған газ балулары менен тәмінлеу жұмыстары алып барылып жатыр. Биылғы жылы күз-қыс маусымы үшін республикамыз халқына қанша мұдарда газ лимиті берілген? 2019 жыл 2020 жыл күз-қыс маусымына 887 миллион метр куб табиғи газ ажыратылған болып, 2020 жыл 2021 жылы күз-қыс маусымына 921 миллион метр куб табиғи газ ажыратылды. Ол өткен жылға салыстырғанда 34 миллион метр куб табиғи газ артық ажыратылды. Енді сол табиғи газбен үздіксіз жеке қожалықтарды һәм көтерушілерді үздіксіз бір тегіс табиғи газбен тәмінленеді. Республикамыздың 30% халқы сұйылтылған газден пайдаланады. Бүгінгі күнге келіп республикамыздағы 112 мыңнан астам жеке қожалықтарға 116 социалдық объектілерге сұйылтылған газ жеткеріп беру істері әмелге асырылмақта. Біз білеміз, республикамыздың алыс ауылдық орындарында тек арнан сұйылтылған газ балоннан пайдаланады. Солай екен, бұл тарауда қандай бір нәтижелер бар? Биылғы жылы республикамыз халқына сұйылтылған газ жеткеріп беру көрсеткіші қандай болады? Ұлыма фонды қалай сұйылтылған газдың қазіргі күнде халаты қандай? Сондай ақ қыс күндері бұл машқала болмай ма? Бүгінгі күнде Қарақалпақстан Республикасы бойынша 112 015 қожалық һәм
116 metrik beşer kemge bilimlendirme mekemeleri suyultukan gaz beni təminledi. Mine usu tutunuşlarımız uşun şortan gaz kemge majmasından Karalpastan Respublikasının suyultukan gaz tutunuşları uşun 17104 tonu usu jılığa fond ajıratılıp bugün künde 12806 tonası tasıp keltirildi. Jılda akına şeyim 4297 tonna suyultukan gaz tas vagon sistemine tasıp keltirip jeke kojalıklara tarqatıp beti erejelestirilgen. Bugün künde Respublikanın suyultukan gaz təminatı boyunca jeke kojalıklarga mine vaktinde jetkelip beruden nökü suyultukan gaz toltıruu stansiyasında mine körüp turganıñızdai vagonlarda tasıp keltirilgen suyultukan gazdı rezervuarda tögüp alamız. Bul jerde nökü suyultukan gaz toltıruu stansiyasında bir vaktın özünde 1000 tonnaga şamalas gazdı bir vaktta saklaw imkaniyatına iyemiz. Soluktan bul jerden Respublikanın 4 aymağındagı suyultukan gaz toltıruuçu şakapçılarımızga, yani atap aytkanda Amudarya, Berini, Şınbay, Koңырат rayonlarında suyultukan gaz tarkatuuçu şakapçılarımızga manapta transportlarda jetkelip beremiz. Sol jerden sol rayonlardın turmuşluk gaz balonlarına İsusi avtotransportlarından jeke kojalıklarga şekim jetkelip beredi, amelge asırady. Biz hazır Hududgaz Karakalpakstan gaz taminatı filialının nökü suyultırılgan gaz toltıru stansiyasındamız. Bul jerge halkımızdın so suyultırılgan gazge bolgan talabın kanatlandıru uşun suyultırılgan gaz vagonlarda jetip keledi eken hem bular sol Respublikamızdın 4 aymağında jaylaşkan gaz toltıru şakapşalarına mınanday автомашина да жиберледи экен. Азыр сиз көрүп турган бул автомашина да Шымбай районуна карай суюлтурулган газ жиберилип атыр. Демек, быйылгы жылгы күз кыс маусумуна таярлык иштери һәм газ менен таминлөө көрсөткүчү өткөн жылларга салыштырганда адеур жакшы болот. Себеби тарау пыдайлары күз кыс алды таярлык иштерин әлле кашан баслап жиберген һәм бул өз навитинде күтүлгөн нәтижесин берүүдө анык.